Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Кеше ғана Қазкоммерцбанкта болған оқиға туралы Оғыз Доған ағамызды Қазкоммерцбанктың қызметкерлері банктан қуып шыққан болатын. Қазақ тілінде сөйлеуді талап еткен үшін сол бойынша бүгін біраз әңгімелессек пе деген ойымыз бар. Назар аударыңыздар. Алихан, сіз мені осы жерден қайсы заңның қайсы бабы бойынша қуып жатсыздар? Қазақ тілінде сөйлемей. Мен сізді түсініп тұрған жоқпын. Хорошо. Қазақ тілінде сөйлеңіз. Уберите камеру. Мемлекеттік тілде сөйлеңіз. Камеру уберите. Уберите деген сөзді түсінбеймін. Хорошо, ладно, стойте. Ал құрметті ағайын, көріп тұрсыздар ма? Осы Қазкоммерцбанк. Мен осы жерге есеп шот ашуға келдім бүгін, ақшамды көтеріп. Бұл жерде қызметкерлер маған қазақ тілінде... Сіз мені таппаңыз, аға. Маған да қойыңыз. Аға, аға, сіз мені итермеңіз. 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 Итермеңіз, аға. Болды, итермеңіз мен. Мен де өзім ісіміз. Итермеңіз мені. Итермеңіз. Итермеңіз мені. Мен еттіңіз, сіз маған сіз еттіңіз. Неге? Сізге, например, айтып отырмын ғой. Сіз еш қазақ па? Сырға болмайды деп отырмыз ғой. Қайсы заңның қайсы бабы бойынша болмайды? Айтыңыз, сіздің заңыңыз, кімнің заңы? Ондай заң жоқ. Мен қалаған жерімде бастықтарыңыз менімен қазақша сөйлеуден бас тартты. Кімге шағымдалуым керек мен? 71-11-11-ге хабарласыңыз. Хабарласам, сотқа хабарласам жақында. Бірісіздер. Мен естігем. Аға, сіз менен үлкенсіз, бірақ сізге үміңіз ретінде сізге кеңес берейін. Клиентті итермеңіз. Бауырым, итергенбіз. Күш көрсіп, қолданбаңыз. Күш жұмсамаңыз. Аңқақтан болса демен. Сіздің жұмысыңыз. Мен бұл жерді қылмыс жасасам. Біреуді ұрыс соқсам, біреуге айқайласам, сонда ғана сіздің осындай праваңыз болуы мүмкін. Құрметті ағайын, көрдіңіздер ме? Осы, жағдай осы. Осы жер қайсы филиал? Казком. Сарыарқа филиалы. 15. Лауазымды тұлғалар, көріңіздер. Естіңіздер. Қазақстанда қазақша сөйлей алмай қор болдық. Сәлеметсіз бе? Сіз Қазкоммерцбанкке қоңырау шалдыңыз. Здравствуйте, вы позвонили в Қазкоммерцбанк. Қазақ тілін таңдау үшін бірді басыңыз. Для бірі. Карточкалар бірді, Хомбанк 2-ні, посттерминалдар 3-ті, несие және несие карталарды рәсімдеу 4-ті, басқа сұрақтар 0-ді басыңыз. Алдыңыз сөйлесуіңіз жазылады. Сәлеметсіз бе, мен есім Лаура, қандай қызмет көрсетеміз? Сәлеметсіз бе. Мен кеше ана интернеттен көрген оқиға бойынша звондап тұрмын сіздердің банктеріңізге. Иә. Неге қазақ тілінде қызмет көрсетпейді сіздің қызметкерлеріңіз банктағы? Сіз уже хабарласыңыз ғой, біз сізбен сөйлестік қой. Жоқ, мен бірінші рет хабарласып тұрмын сізбен. Бізде ол туралы сіз өзіңіз ол жақта болған жоқсыз ғой, сондықтан айтарым, қазір ол іс-шара қазір қолданылып жатыр. Мамандар туралы қазір бізденіп, қазір дәл қазір ондай мәлімет жоқ. Бірақ ол жағдай қолға алынып отыр. Олармен жаңа өзі шағым қалдырған кісімен, түсірілім жасаған кісімен өзі банк өзі хабарласып, міндетті түрде хабарласып, жаңа барлығын айтып береді. Енді шара қолданыла ма ол қызметкерлерге? Әрине. Заңды бұзған қызметкерлерге? Ешқандай бұл жерде заң бұзушылық болған жоқ, тек қана өзіміздің жаңағы оператор менеджерлері сияқты дұрыс жұмыс жасамады. Неге тіл туралы заң бұзылып тұр ғой? Тіл туралы жоқ. Конституция бұзылып тұр ғой бұл жерде, қазақша сөйлемейді. Жоқ, сіз оны бабын барлығын егер де айтсаңыз, сіз негізі өзіңіз де жеке ретінде канцелярияға жазсаңыз болады. Және кез келген юристпен, адвокаттармен сөйлессеңіз де болады. Ол жағынан. Қай жерге шағымдануым керекпін мен енді?
Арыз шағым. Қай жерге шағымдансам болады? Банк канцеляриясына немесе қай жерге шағымданасыз? Ол жағынан біз сіз ол жақта болған жоқсыз, ол сізге қолданған жоқ қой, сізге қызмет көрсетіліп жатқан жоқ. Ол кісіге жаныңыз ашыса да енді күтесіз, Facebook-та, Instagram-да жауабын береді Казком, сондықтан оқисыз сол жерде. Мен Қазақстан Республикасының азаматы ретінде қарсымын өйтіп тілді қорлауында. Мен сізге соны айтып отырмын, шағымды берген кісі алдын ала өзі хабарласып, мен болдым, маған қызмет көрсетілмейді қазақ тілінде деген, ол кісіге жауабын береміз. Қазір барлығы дайындалып жатыр, юристер жұмыс жасап жатыр. Ол мамандар әлбетте олар өзінің қолданады оларға шара, міндетті түрде. Жақсы, рахмет, хабарласамыз. Сау болыңыз. Енді міндетті түрде Оғыз Доғанға осындай қоқан-лоқы көрсеткен қызметкерлердің бәрі заң аясында заңды түрде жауапкершілікке тартылу керек деп ойлаймын. Одан кейін өздеріңіздің наразылықтарыңызды Казкоммерцбанктің 7111 деген колл-центрына телефон соғып, шағымдарыңызды айтсаңыздар болады, арызансаңыздар болады. Бұндай тілді қорлауға жол бермеуіміз керек біз деп ойлаймын. Оғыз Доғанды қолдау керек бұндай жағдайда. Осымен біздің видеомыз аяқталды. Келесі кездескенше, қош, сау болыңыздар.